Балам, мен қартайғанда мені қараусыз қалдырма. Ол кезде мен бейне сенің кішкентай кезіңдегідей асыруға мұқтаж боламын. Мен қартайғанда қолдарым дірілдеп, бейне сенің сәби кезіңдегідей асты киімге төгіп алуы мүмкін. Сол кезде сен сабырлы бол. Мен қартайғанда кейде сыртқа шығып, таза ауа жұтқым келеді. Құдды сенің бала күніңде арбаға салып алып, сыртқа алып шыққанымдай, мені де далаға алып шығып, серуендетіп тұрсаң. Мен қартайғанда істеген ісімді, сөйлеген сөзімді ұмытып қаламын. Маңызы жоқ істер үшін басыңды ауыртып, сөйлей беретін болармын. Ол кезде мен не десем де сенікі жөндеп, көбірек сабыр сақтағайсың. Мен қартайғанда көп сөзді болып кетуі мүмкін. Ол кезде екі құлағыңды басып, тұра қашпай, өтірік болса да тыңдаған кейіп танытып, отыра берсең болады. Мен қартайғаннан кейін кішкентай балаға тәрбие бергендей сенің де құлақ етіңді жеп, тәрбие айта беруі мүмкін. Ол кезде менің айтқаным көңіліңе жақса да, жақпаса да жарайды деп, басыңды изей салсаң болады. Балам, мен о дүниеге аттанғаннан кейін мәңгілік көзімді аша алмайтын болғанда, егер Алла қалап жатса, ол жақта да сенің бақытың мен отбасың үшін дұға жасайтын боламын.